Өте дәмді, сочный болып шығатын фаршированный перец дайындаймыз. Әсіресе қонақ келгенде дәл осылай ұсынсаңыз, дастарханыңыздың сәнін ашып өте әдемі болып тұрады. Сонымен қатар барлығына ұнайтын тағам. Алдымен бұрыштарымызды жуып тазалап дайындаймыз. Тартылған етке пияз, күріш, тұз, бұрыш, дәмдеуіштер салып араластырамыз. Сочный болу үшін қызанақты да ұсақтап турап араластырып қоссаңыздар болады. Енді бұрыштардың ішін қатты нығыздамай осылай толтырып дайындаймыз. Қазанымызға сұйық майды құйып қыздырамыз. Дәл менікіндей әдемі өткір пышақтар жиынтығымен астып жабыспайтын соңғы үлгідегі қазанды Викалина Қазақстан дүкенінен тапсырыс берсеңіздер болады. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Енді жаңағы сәбізімізді ұсақтап туралған қызанақ, тұз, бұрыш, паприка салып қуырып, салқын суымыз салып, бұрыштарымызды жарты сағатқа бұқтыратын боламыз. Қасына қойғанға картопты осылай қызып тұрған майға екі жағын қызартып қуырып алдым. Дәл осылай қуырып алып қойсаңыздар да болады, немесе қуырып осылай бұрыштың үстіне тағы да салып 10 минуттай бұқтырып алсаңыздар болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді, сочный болып шығады. Қалаған ас-көкіңізді салып осылай ұсынсаңыздар болады. Видео ұнаса сақтап алып, парақшама тіркелуді ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын.